Сәлем достар, сіздермен бірге Айдана. Біз бүгін пайдалы салат жасайтын боламыз. Мен үйде бар нәрсемді қолданамын. Менде сыр, колбаса, жүгері консервный. Одан кейін менде бір қияр қосамын, 2 помидор, 1 редиска, зелень, чеснок, салат және де 3 желание майонезін алдым. Ал енді біз салатымызды әзірлеуді бастаймыз. Көкөністердің бәрін жуып, тазалап алдым. Қиярымды 2-ге бөліп, осылай жұқа етіп турайтын боламын. Помидорымды алып, осылай майда етіп турап, құтыға саламыз. Мен 2 порция салатты әзірлейтін боламын. Салатный листьяны алып, осылай майда етіп тураймыз. Маған 1 салатный листья жетті. Одан кейін міне редискамызды алып, осылай ұзынша етіп турап шығамыз. Менде 3 желание өнімінің жүгерісі. Мен 5-6 қасық салатын боламын. Колбаса көп тураудың қажеті жоқ. Егерде сіз өзіңіз қаласаңыз, көптеу етіп салуыңызға да болады. Бірақ мен осылай 3-4 дана етіп турап, міне кубик қылып тураймын, және де жаңағы құтымызға саламыз. Көріп тұрғандарыңыздай, мен сырды онша көп қосқан жоқпын. Міне бір мынандай үлкен қылып кесіп, кубиктеп турап шығып, қосатын боламыз. Сарымсағымызды, яғни чесногымызды алып, осылай майда етіп турап қосамыз. Бір кішкентай қасық тұз қосамыз, көп қосудың қажеті жоқ. Одан кейін майонезімізден 3-4 осындай кішкентай қасықпен қосып алып, жақсылап тұрып қолымызбен араластырамыз. Менде осындай орташа әдемі кеселер бар екен. 2 шықты, 2-не жетті, яғни 2 порция болды менде. Ал ханымдар, біздің салатымыз дайын. Осындай әп-әдемі және пайдалы салат етіп жасасаңыздар болады. Мен үстіне сырымызды теркіден өткізіп, осылай әдемілеп қойып қоятын боламын дастарханыма. Сау болыңыздар.